Бүгін біздің Тараз қаласындағы сервис центрімізге мынандай заттар келіп жатыр. Мынау Нилич деген коллагеновый сок, кәдімгі ішетін сок десе болады. Енді керемет бұның емі. Бұны жай ғана күнделікті соғұрлым магазиннен сатып алып ішіп жататын напитоктарымыз бар ғой, соның орнына ішуге болады. Өзінің мынандай өлшемменен колпачогы бар, осыменен құйып, күніне бір колпачоктан ішіп тұрса болады, 30 миллиграмм. Бұның ішінде ашқан кезде, бірінші кезде аша салып ішу керек та, содан кейін жауып, холодильникте сақтап қою керек. Себебі бұл кәдімгі натуральный сок болғандықтан, бұл жерде өте ұқыпты қарау керек, холодильникте сақтау керек. Енді бұл жерде не бар? Бұл жерде қара өріктің сығындысы және алма қышқылы бар, түрлі жаңағы лактоза дейді ма, жаңағы түрлі сорбиттер, фруктозалар, көптеген жемістердің, жидектердің сығындысы бар. Адамның бойына қуат береді және ағзалын тазартады, қанды тазартады, бауырдың, көк бауырдың жұмыс істеулерін өте жақсартады. Содан кейін буын ауруларына, әсіресе мынау тізесі ауыратын кісілер, тізелеріңіз ауырмасын десеңіздер, осы напитокты ішуді әдетке айландырыңыздар. Мынау деген сөз бір жарты айға жететін курс. Өзі қымбат емес, күнделікті соғұрлым жаңағы дүкеннен түрлі напитоктар, колалар, кола ішетіндер әсіресе, соларға арналған керемет напиток. Бұны ішіңіздер, буын бауырларын, аха, буын бауырларынан құтыламын десеңіздер, жаңағы бауыр, жаңағы бауырдың ісінуі, басқа да аурулардан құтыламыз десеңіздер, осы коллагенді ішу керек. Жасарасыздар, тері жасарады, тартылады және шаштың құрамы жақсарады, қараяды шаштарыңыз, кәдімгі өзіңіздің натуральный түске айналады. Келіңіздер.